Кейде балаларымды балалар үйіне өткізгім келеді. Олардың аш кейпін көріп, шырылдаған дауысын есту маған оңай емес. Осылай деп көмектесек, бағдарламасының редакциясына хабарласқан Гүлшат есімді келіншектің күйін айтамыз бүгін. Армысыздар, эфирде көмектесек бағдарламасы қайырымдылық жобасының бүгінгі санына Мақсатмет клиникасы қолдау білдірді. Гүлшат Әбілхайырова үш баланың анасы. Күйеуі аяғы ауыр кезде тастап кетіп, кейін қайта келген. Алайда баласы жасқа толмай тағы кетіпті. Гүлшаттың кенже ұлына жақсы күтім болмаса, жүре алмай қалуы әбден мүмкін деп дәрігерлер диагноз қойған. Аяғына арнайы құрылғы кигізетіндіктен кішкентайы аяғына таңылған ағашымен бірге еңбектеп жүр. Жалғыз басты анамен сұхбаттасу оңай болған жоқ. Келіншектің қатты қиналғаны соншалық. Әр екінші сөйлемінде көз жасына ерік берді. Гүлшаттың өзі жалға алып тұрып келген үйінің жанында орналасқан мешіттің еденін жуып жұмыс істейді Гүлшат. Ағашқа байланған баласының күтімі үшін күн ұзаққа үйінен алыстай да алмайды екен. Жалғыз басты ананың жылап отырып айтқан арманын жанай қайын өз аузынан естісек. Қиналып кеттім. Қатты қиналып кеттім. Гүлшат жағдайын сұраған сәттен бастап көз жасына ерік берді. Балаларымды балалар үйіне өткізсем бе деген ойымнан шошыдым. Аш құрсақ болып жүргенше ең болмаса сол жақта тоқ жүрер деген де ойым болды. Бірақ анамның қасына келгелі кішкентайымды аз ғана уақытқа қалдырып болса да мешіттің еденін жуып келе қоямын. Тек ол тапқаным кейде балалардың тамағына да жетпей қалатын күндерім болды дейді. Иә, нансыз өткен күндеріміз болды я. Сол кезде қатты қиналып, қатты жылап әлде де Алланың өзі жеткізетін еді. Балаларым даже сімес болмай, қарны ашып қатты жылаған күндер де болған. Мен өзім стресс болғаннан сүт шықпай қалды да, мен де балаларымның аяғын көріп, мен стресс болды да, сөйтіп сүт шықпай қалды. Мен қазір балама сімес алып беремін. Мен де аптасына 20 мың теңге сімес пен памперске бұлай кетеді да. Аяғындағы ағаш құрылғысымен бірге еңбектеп бастаған кішкентай Әлихан жасқа да толмаған екен. Анасының жылап сұхбат беріп отырғанын көріп, үлкендерше жүзіне үңіліп қалыпты. Құдды қиналғанын түсініп тұрғандай. Аяғы қисайып туғандықтан бала мазасызданса да мына құрылғыны шешпеуі керек екен. Босатып қайта кигізген кезде жылап қиналып кетеді. Сол себепті памперс кигіземін дейді. Осы аяғы операция болды алдында. Операцияға да ақшам болмай қатты қиналдым. Әр ай сайын бұны әр екі ай сайын массажға апару керек та негізі баланы. Мен оған ақшам жоқ, 40 мың теңге ай сайын ақшам төлей алмаймын ондай ақша. Уже балам менің бір 8 ай ма 6 ай ма болды барған жоқ массажға. Жағдайым келмейді. Осы бала шағаның тамағы бар, квартира бар, су бар, свет бар деген әйтеуір жетпейді ғой шықтан. Жұмыс істеймін өзім, істегенде де жетпейді да. Гүлшатты аяғы ауыр кезде күйеуі тастап кетіп, кейін қайта келген. Басыма несие рәсімдеп тағы да кетіп қалды. Салдарынан банктер сотқа берді дейді. Тіпті күнімізді көру қиындап кеткендіктен анамның жалдап отырған пәтеріне көшіп келдім. Бірақ анамның да көзіне ота жасату керек. Бізге қарайласатын күйі жоқ дейді. Ал о баста анасы жалдап тұрған, мына қабырғасы қақырап, едені ойылып жатқан ескі үйдің өзі сатылып кетіпті. Пәтер иесі жаңа қожайыны келгенше тегін тұра тұруға мүмкіндік берген. Күн суып келеді, бұл үйдің жаңа иесі келген соң қайда барарымызды білмейміз деген Гүлшат арманында жылап отырып айтты. Былтырда қыста жаурап шықтық, отын болмай әлде де көршіміз әпкеміз көмектесіп кішкене отын беріп көмір беріп солай шықтық жақыстан. Қатты қиналдық, қатты қиналып жаурап балаларым қайта-қайта ауырып қалып осыны операция болып қайта-қайта жүгірдім. Осы бір баспаналы болсақ деп армандаймын өзімше. Айтып балаларым баспаналы болса деп бұл жылы жерде тұрсақ деп армандаймын. Егер сізді де Гүлшаттың жайы алаңдатса, көмекте саласыз. Экранда Гүлшаттың анасының банк картасы бекітілген телефон нөмірін көрсетіп отырмыз. Көмектесейік бағдарламасының мақсаты Гүлшат секілді аса мұқтаж, тұрмысы төмен отбасылардың жайын айту арқылы олардың тұрмысын түзеуге себепші болу. Осындай кейіпкерлеріміздің бірі шымкенттік жалғыз бастана Ақмарал Жаргубенова жақында баспаналы болды. Естеріңізге салсақ, Ақмаралға бауыр циррозы диагнозы қойылған. 4 балалы ананың үлкені Жансерік біздің редакциямызға анасының жайын айтып хат жазып емделуіне көмек сұраған еді. Біз Жансеріктің хатын ала сала Шымкентке арнайы іссапармен барып көмектесейікке түсірдік. Міне сол анамыз Харекет қайырымдылық қорының көмегімен баспаналы болды. Бұл харекеттіктердің көмектесейік кейіпкерлеріне алып берген екінші баспанасы.
Aman bolsa осылардың алдында аман есен жүрсем тек қана. Көмектесек бағдарламасының маусым айының басында шыққан сандарының бірінде біз Ақмаралды іздеп Шымкентке арнайы барған едік. Редакциямызға келіншектің үлкен ұлы Жансер хат жазған болатын. Ол анамды емдетіп беріңіздерші деп өтінішін білдіріпті. Сол кезде Жансеріктің өзінен де сұхбат жазғанбыз. Тамақты өзің жасайсың ба үйде? Үйде өзің жейсің, иә? Қарындастарыңа, інілеріңе сен қамқорсың, иә? Арман үйлі болып жайын анам жазылып кеткен қалай. Сосын кәдімгі адам тұрғысы болып бітіргенімізге үкім бар дейді. Осы бағдарлама эфирден шығар алдында Шымкенттік сот орындаушыларының көмегімен Ақмаралдың Бұғатта тұрған банк картасы арестен шығарылды. Бағдарламаның өзі эфирден шыққаннан кейін қайырымды жандар Ақмаралдың есепшотына қомақты қаражат салып, келіншек донормен бірге Алматыдағы Сызғанов институтына келіп тексерулерден өтті. Денсаулық сақтау министрлігі мен Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығына Ақмаралдың жағдайын айтып хат жаздық. Медициналық тексеруден өткен кезінде алматылық кәсіпкер Ақмарал мен балаларына 3 айға пәтер жалдап жәрдемдескен болатын. Келесі айда келіншекке бауыр трансплантациясы отасы жасалады. Сол отаның алдында харекет қоры да жалғыз басты әйел мен оның балаларын ерекше қуантты. Қарекеттіктер Ақмаралды балаларға киім алып береміз деп ұзынағаш қалдырып тосын сый жасады. Ал ол кезде Ақмарал мен балаларын киім емес, жаңа баспанасының кілті күтіп тұрған еді. Осында үй алғаныма қуаныштымын. Анам жазылып кетсе деген тілеймін. Жылдың бәрі қалып қайтатын осында үйіміз болғаны соларға да рахмет. Жақсылықтың жаршысы болу да бір бақыт. Кейіпкерлерімізге қатысты сүйінші жаңалықтарымыз әлі де көп. Алдағы уақытта тағы бір кейіпкеріміздің қоныс тойына барамыз. Оны уақыты келгенде жариялайтын боламыз. Айта кету керек, көмектесей кейіпкерінің жағдайын айтып, қайырымды жандардың естуіне мүмкіндік беретін бағдарламамыздың бүгінгі санына Мақсат Мед клиникасы қолдау білдіріп отырғанын айттық. Енді осы медициналық орталық туралы сюжетті көріп алсақ, әсіресе қан қысымы мен қант диабеті мазалайтын адамдар болса, экранға жақын отырыңыздар. Қан қысымының міндетті түрде себебін анықтау керек. Ауруды емдеу үшін алдымен оның себебін білу емнің дұрыс жүруінің кепілі. Ол үшін диагноз дәл қойылу керек дейді медицина саласында 30 жылға жуық тәжірибесі бар дәрігер Мақсат Әбдіқадыр. Бүгінде медицина саласында аты брендке айналып келе жатқан Мақсат Мед клиникасының басшысын бұл орталыққа іздеп келушілер көп. Инсульт алып аяғынан тұрғанда да, баласы неврологиялық ауруға шалдыққан ананы да алдымен өзі қабылдап, диагнозын дәл қойып, емін де 100 жылы дәрігер өзі жүр. Жүргізет. Қазіргі ауа райының құбылып тұруы себепті қан қысымы мазалайтын науқастарда қант диабет ауруының емін іздегендер де орталыққа жиі келетін болыпты. Жоғарғы қан қысымы, артериальное давление және сусамыр дейміз, сахар диабет екеуінің нерв жүйке жүйесіменен қандай қатысы бар? Әдетте жоғарғы қан қысымы біріншісі қантамыр қатаюдан болады, екіншісі жүректен болады, үшіншісі бүйректен болады. Төртіншісі бүйрек үсті безінде ісік болса, бесіншісі барлық тексеруде нормал, ештеңке кері көрсеткіштер жоқ, бірақ давление болады. Ол әке шешесінде жаңағындай жоғары қан қысымы болса, тұқым қуалау характерлі болып есептелінеді. Яғни алдымен қан қысымының себебі анықталады, ем содан кейін жүргізілуі тиіс деп біледі дәрігер. Ал ең дұрысы ауырмайтын жол іздеу, яғни ауырмай тұрып профилактикалық емге жүгіну. Мәселен, қаны қоюланған науқасқа жүргізілетін ем көп мұнда. Табиғи шөп дәрі, ине терапиясы, массаждың сан түрі сынды ем түрлері жүргізіледі. Бізде енді менің өзімнің мамандығым неврология. Ал енді бізде жаңағы эндокринолог дәрігерлер бар, өте опытный. Әрқайсы поликлиниканың бәрінде де осындай эндокринолог дәрігерлер бар. Участковый дәрігерге бару арқылы сахарды жаңағындай контроль жасауымыз керек. Егер сахар ұзақ уақыт жоғары болып, жаңағындай бас ауыратын, бас айланатын, ұмытшақтық пайда болып, осылай бір клиникалық белгілер кездесе, онда миған тамырдың қатаюының басталғандығы. Ол үшін невропатологтарға барып көрінсеңіздер болады. Ұзақ уақыт миға жоғарғы қан қысымменен жұмыс істегендігі себепті миған тамырларда қатаю пайда болады. Бұның ең қорқыныштысы, ерекше бір қуанса, не жұбанса, қан қысымы
Özü joğarı kan kısım, onan da joğarı 180-200 bok etken jahdayda kan tamırlarda jeñil bosulganda tosulu mikroinsult deyimiz, ağır bolganda miyga kan quyulu, kemirski insult boladı. Сондықтан бұл қан қысымы неврологияменен тіке қатысты. Сонымен қатар Мақсат Мед клиникасында ДЦП, аутизм, даун синдромы, инсульттан кейінгі ересектер мен менингит салдарынан ауырып қалған балаларға да кешенді ем түрлері жүргізіледі. Ал Гүлшаттың жайына қайта оралсақ, бұл кейіпкеріміздің үш баласы мен анасына пана болған, қабырғасы қақырап, едені тесіліп тұрған үйді сатылып кеткен. Қожайыны осы отбасыға жанашырлық танытып, тегін тұра тұруған мүмкіндік беріп отыр. Ал жаңа қожайынның ол мүмкіндікті беру-бермеуі екіталай. Алды да қылышын сүйретіп, қыс келе жатыр. Сондықтан Гүлшат пен оның шағын ғана отбасына көмек көрсеткілеріңіз келсе, экранға кейіпкеріміздің анасының телефон нөмірін көрсеттік. Ал қайырымдылықтың үлкен кішісі болмайды. Бүгінде осы, аман болыңыздар.